Кстати, жігіттер, бүгін бізде себеп басқа ойын деп тұр. Ассалаумағалейкум, рухматин көрермендері. Келдік, мына кеп қалдық. Келдік. Достар, Бексұлтанның келгені босқа емес. Оның алдында мен оған айтқам, сен егер уақытың болса міндетті түрде келіп кет. Оның айтатын бір жаңалықтарда бөлісетін сөздер де бар. Соны енді өзің айтып кетсең Бекс. Енді аяқталмаған оқиға ол бар, иә. Бірақ бір-бірімен жау болудың қажет жоқ деп ойлаймын. Біріншіден бәртен ассалаумағалейкум. Қансы мен вообще қашып жүр деп айтып жүр екенсің, мен сені ешқашан қашпаған. 2 жыл бойы Рамазан білет, жігіттер білет, мен соперник таңдамай, ешкімге салмақ таңдамай шыға бергем. Сөйтіп мені артыма қашып жүр деген әңгіме айтып қойып қой. Мен қазір нерде отношение выяснять еткім келіп тұрған жоқ. Просто болды, уақыт өтіп кетті жүр. Понимаешь? Мен сені кешірдім, мен сені баяғыда обидам жоқ саған. Так что мен сені құдайға тапсырдым. Бүгін мен қоштасуға келдім арттарыңызбен. Рамазан сіздермен барыстарыңызбен. Мен басқа жол таңдадым. Поезд сіздерге қалдырғым келеді. Либо қазір вопрос шешіп алып тастайық сосын. Саған ешқандай обидам жоқ. Обида жоқ саған, короче, жаңағы. Саған ренжіп жүрген жоқпын. Ты че, вот ұмытып кеткенмін баяғыдан. Ты че, уақыт жоқ саған ренжитін деп. Сөйтіп айттым ба? Или өйтіп айтпадым ба? Примерно сөйтіп айттым ба? Ну, короче, примерно сөйтіп айттым ба? Сонымен қолға алысып, нормально болды. Кім не десе де, иә? Апачи, мен білемін, сен адам тұрғысынан сен жақсы жігітсің. Мен өзімнің минустарымды білемін, плюстарымды да білемін. Ол минустар, ол мен жұмыс жасадым. Сол үшін маған зубтачить етіп, маған бір өш алып деген темалар бәрі жабық негізі. Мен де саған ол ешқандай өшім жоқ, ешқандай обидам жоқ. Сен егер жаман адам болсаң, саған осыншама фанат болмаушы еді. Сен яғни өзіңнің адами қасиеттерін көрсету арқылы осындай фан база жинап отырсың. Сол үшін сенің жаңағы жақсы жігіт екеніңе негізі күмән жоқ. Бірақ біздің арамыздағы жаңағы конфликт ол тек қана спортивный конфликт та. Өйткені тағдыр, то есть жұлдыздар дұрыс жанбай, планета қисық тұрып қалады. То жағдай, то бірдеме дұрыс па? Сол үшін біз арамыз қосылмады. Арамыз қосылмады деп айтады. Жастан. В общем, біз должны были подраться. Должны были. Дальше байлайтыншы, да? Тағдыр біздің екі жолымызды қоспады, бейби. Осындай қылып тұр. Жексендар, бізде... Мен ойша бұл ең жақсы хэппи энд қой. Мен лучшая драка, которая не произошло деп қойып қойған. Жексендар, былай ғой, мен ешкімнен қорықпаймын. Сіздер білесіңдер мен қандай адам екенімді. И мен ешкімнен тоже қашпаймын. Бірақ өмірде бәрі болады. То былай, то былай. Өмір планета қисайып кетеді дейді. Сол үшін ең бірінші айтарым, мен өзімнен қорқамын. Өйткені әр адам ол өз-өзіне ең көп зиян алып келе алады. Мен өзімнен қорқамын. Мүмкін мен жаман нәрсе істеп қоям ба деп. Сының ба, бейби? Сен, короче, айтып отқаның дұрыс, мен саған қосыламын. Жалпы көрермендерге саған да айтатын тағы бір нәрсем бар еді, іште жүрген. Жалпы мен біреудің мінін іздеймін деп өзім ошибка жіберіп қойған кездерім болды. Сол үшін біреудің мінін іздемей қойып, бәріміз ошибка жібереміз бұл өмірде. Так что бір-бірімізді кешірейік, кешірімді ғой. Красавчик. Өте қуаныштымын. Осы аяқталғанша осы конфликт. Бір жерде төбелесіп қалмай, көріскенде бір сәлемдеріңізу болып, осылай дұрыс емес па? Конфликттердің барлығы аяқталады. Тек осы достық, бейбітшілік болсын деп, біз бейбіт өмір қалап, бейбіт шешімге келдік. Рухвайтинг. Все, Всех обнял, поцеловал. Бір-бірлерімізді кешірім жылайық. Many men is dust for me. Все, давайте. Все, давай. Давайте. Реңі жылы болып, өзінің ойларын айтып, адам қоштасқан кезде бір аянышты бір сезім болады ғой. Сағыныш бір сондай бір, мен де сондай бір сезімге бөленіп кеттім. Мен білмеймін, ол байесті мен де қимаймын, сіздер де қимайсыздар. Ата красавчик Апачи. Самая лучшая история. Апачиға прям кітап жазатын болсам, вообще интересно, я бы перечитывал, как Гарри Поттер. Апачи красавчик. Поезд алды и чемпион болып кетті. Ол Апачиға шақ келетін медиа байестен көріп тұрған жоқпын мен.